Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан аумағындағы ерте орта ғасырлық мемлекеттердің 3-ші сабағы. Зерттеу сұрағы 6-9 ғасырларда билік құрған қай қағандардың есімдері тарихта сақталды. Оқу мақсаты ерте түрік қағанаттарының сыртқы саясатының негізгі бағыттарын анықтау және тарихи оқиғалар мен процестердің сабақтастығын сипаттау үшін ұлы дала ұғымын қолдану. Оқушылар, біз алдыңғы сабақтарымызда 1-2 сабақтарында түрік қағанаттары туралы өткен болатынбыз және оның шекаралық аумағын картамен танысқан болатынбыз. Ал енді бүгін бұдан басқа да ерте орта ғасырлық түрік қағанаттары туралы өтуіміз қажет. Балалар, біз өткендегі сабақтарда ерте түрік қағанаттары туралы өткен болатынбыз. Мына слайдқа қарап отырсаңыздар, сіздер Түргеш қағанаты және Қарлұқ қағанатының картасымен танысып отырсыздар. Түргеш қағанаты 704-756 жылдары өмір сүрген ерте орта ғасырлық мемлекет. Түргеш қағанаты қарлұқтар, ұйғырлар, арабтармен, соғдылармен, қаңлылармен шекаралас жатқан мемлекет болатын. Қарлұқ қағанатына тоқталатын болсақ, Қарлұқ қағанаты Балқаш көлінің оңтүстік шығысына қарай орналасқан мемлекет. Қарлұқтар қимақтармен, оғыздармен, саманилермен, ұйғырлармен шектесіп жатырған орта ғасырлық ерте түрік мемлекеті болып табылады. Назарларыңызды Түргеш қағанатының картасына аударыңыздар. Түргеш қағанаты 704-756 жылдары өмір сүрген орта ғасырлық мемлекет екендігіне тоқталған болатынбыз. Негізгі аумағы Жетісу өңірі. Қағанаттың жері Орта Азияның оңтүстік шығысында, Шаш қаласынан шығыс Түркістандағы Бесбалық, Тұрфан қалаларына дейінгі аймақты қамтыды. Үлкен ордасы Суяб қаласы, кіші ордасы Іле бойындағы Күңгірт қаласы болып табылады. Түргеш қағанаты Оноқ елінің ішіндегі дулулардан тараған. Түргештер сары және қара түргештер болып бөлінеді. Түргештердің негізін қалаған үшлік қаған, кейбір деректерде үшейлік қаған деп айтылады. Үшлік қаған 704-708 жылдары билік құрған түргештердің қағаны болып табылады. Түргеш қағанаты үлкен орда, кіші орда деп бөлінеді. Әрбір орда 20 аймақтан құралған, әрбір аймақта 7000 әскерден тұрады. Түргеш қағанатының сыртқы саясатына келетін болсақ, олар үнемі арабтардың шапқыншылығына ұшырап отырған және сонымен қатар шекаралас Қытаймен, шығыс түрік қағанаттарымен соғысып отырған. Түргеш қағанаты өзінің арасындағы байланыстарды, саясатты бірнеше жолмен шешіп отырған. Олар Қытаймен, шығыс түрік қағанатымен құдандалық келісімдер арқылы, көрші елдермен әскери келісім шарттар арқылы, Орта Азия халықтармен күш біріктіру арқылы өзінің саясаттарын оңтайлы шешіп отырғандығын бізге деректер дәлелдейді. Түргеш қағанатында Сұлу қағанның немесе Сұлу қағанның аты ерекше аталады. Соғыстарда, жорықтарда өзінің ерлігін көрсеткендігі үшін халқы оған Сүзеген қаған деген ат берген. Сұлу қаған 715-738 жылдары билік құрған. Сұлу қағанның тұсында халқының саны 200 мыңға дейін жеткен екен деседі. Балалар, назарларыңызды тапсырмаға аударыңыздар. Сіздерге тапсырма ретінде тарихи диктант беріліп отыр. Бұл тарихи диктантты сіздер астындағы керекті сөздер арқылы толықтырып орындайсыздар. Бұны орындау барысында сіздер дискриптормен таныс болыңыздар. Білім алушы бұл сызықтың орнына керекті сөздерді жазады. Ал енді балалар, тапсырманы орындауға кірісейік. Тапсырманы орындап болсаңыздар, тарихи диктантқа назар аударыңыздар. Бірге оқып шығайық. Түргештер 6 ғасырда батыс түрік құрамына кірген. Олар Іле, Шу өзендерінің аралығын қоныстанып, сары түргештер және қара түргештер болып бөлінді. 704 жылы түргештер Жетісуда өз үстемдігін орнатты. Түргеш мемлекеті 20 әкімшілік аймаққа бөлінді. Рахмет, жарайсыздар. Балалар, енді назарымызды Қарлұқтар тарихына аударамыз. Экраннан көріп отырғандай, Қарлұқтар мемлекеті де ерте орта ғасырлар мемлекеттерінің бірі болып саналынады. Қарлұқтар туралы толыққанды мағлұмат алу үшін назарымызды бейнежазбаға аударайық. Қарлұқтар мемлекетінің құрылуы. Балалар, біз бүгін Қарлұқ мемлекеттері туралы мағлұматтар аламыз. Қарлұқтар Алтай тауларының батысын Зайсан, Алакөл, Ұрынғы көлдері аралығын,
Қара ертіс бойы мен Тарбағатайды мекендеді. Бұл кезде олар үш қарлықтардың үш тайпасы ел ретінде белгілі болды. Олар бірде батыс түрік қағанатына, бірде шығыс түрік қағанатына бағынған. 714 жылы қарлықтар түркештер мен шығыс түрікке қарсы Қытаймен одақтасты. Оған бір жағынан батыста күшейіп келе жатқан түркештерден гегемондықты тартып алу, екінші жағынан шығыс түрік қағанатының басқыншылық тонаушылық жорықтарынан қорғану себеп болды. Қарлұқ мемлекеті шығыста Жоңғар Алатауынан, батыста Сырдарияның төменгі ағысына дейін, солтүстікте Балқаш, оңтүстікте Ыстықкөлге дейінгі жерлерді алып жатты. Қалыптасқан тарихи және географиялық жағдайларға байланысты Қарлұқтар Қазақстан мен Орта Азияда орналасқан түріктердің ішіндегі отырықшылдыққа ерте бой ұрған тайпалық бірлестік. Қарлұқтарда жартылай көшпелі шаруашылық үстемдік етті. Аң аулау кәсібімен де шұғылданды. Қағанаттағы ішкі талас тартыстар мен билік үшін күрес күшті болды. Бұл қағанатты әлсіретпей қоймады. Қарлұқ қағанаты 756-940 жылдар аралығында өмір сүрген ерте орта ғасырлық мемлекеттерге жатады. Қарлұқтар Алтай мен Балқаш көлі аралығындағы жерлерді мекендеген көшпелі тайпалар. Ибн әл-Фақих көне түркілер деп жазған оларды. 7 ғасырдың соңынан бастап Қарлұқтар шығыс түрік қағанатының ықпалында болған. Біріккен ұйғыр Қарлұқ күштері шығыс түркілердің билігін құлатады. Орталық Азияда жаңа мемлекет ұйғыр қағанаты 744 жылы құрылады. Ұйғыр тайпаларының билеушісі Қаған, Қарлұқтардың көсемі Жабу деп айтылады. Қарлұқтар ұйғырларға бағынады. Қарлұқтардың дербестікке ұмтылуы ұйғырлардың қарсылығына әкеліп, олар бұл күресте жеңіледі. Жеңіліске ұшыраған Қарлұқтар ұйғыр жазбаларында айтылғандай, ит жылы 746 жылы батысқа қарай 10 оқ еліне қашады. Міне осы кезеңнен бастап Қарлұқтар өзінің мемлекеттігі жолында күресті бастайды. 756 жылы Қарлұқтар түргештерді ығыстырып, жетісу аумағына өздерінің саяси үстемдігін орнатады. 775-776 жылдары Қашқар және Ферғана өңірлеріне билік орнатады. Бұл Қарлұқтар туралы көптеген деректерде Ұлы Жібек жолы бойында орналасқандықтан онда 25 қала болғандығын айтады. Астанасы Суяб қаласы, екінші астанасы Баласоған қаласы екендігіне тоқталады. Бұл қағанаттың әлсіреп себептері әрине басқа қағанаттардағыдай ішкі талас тартыстар мен билік үшін күрестің жүруі және 2 ғасыр бойы Қарлұқтардың арабтарға қарсы күресі болды. Балалар, бүгін сабағымызды Қазақстан аумағындағы ерте орта ғасырлық мемлекеттер тақырыбының 3-ші сабағын аяқтай отырып, назарларыңызға тапсырма ұсынамын. Тапсырма бойынша кестеде мәліметтерді мемлекеттермен сәйкестендіру берілген. Кестеде 5 мәлімет және 5 мемлекет берілген. Жауап кестесіне берілген мәліметтерге тиесілі мемлекеттер нұсқасын сәйкестендіреміз. Тапсырма түсінікті болса, ойланып жауабын береміз. Балалар, тапсырманы орындап болсақ, дұрыс жауап арқылы тексереміз. Алдарыңызда жауап кестесінде тапсырманың дұрыс нұсқасы берілген. Бірінші мәлімет С, екінші мәлімет Д, үшінші мәлімет Е, төртінші мәлімет А, бесінші мәлімет В нұсқаларына сәйкестенеді. Балалар, тақырыптарды оқу барысында Түркі елі мен қазақ елі ұғымының қазақ халқының мәдениеті мен дәстүрлерінің орта ғасыр дәуірінде қалыптасқанынан мағлұмат алдыңыздар. Түркі мемлекеттерінің шеңберінде ұлы далада көне түркі халықтары одан әрі дамып, айналасындағы тайпаларға ықпал ете бастағанын біз түсіндік. Ұлы дала ежелден қалыптасқан ұғым. Ұлы далаға Алтайдан Қара теңізге дейінгі кең байтақ аумақ жататындығында да көз жеткіздік. Оның негізін қазақтың жері құрайды. Ұлы даланы мекендеген түркілер өз кезінде қуатты мемлекеттерді құрғандығына куә болдық. Батыс түркілердің өз мемлекетін құруының саяси себебі қаған әулеттерінің дербес билікке ұмтылуында болғандығына да куә болдық.
Ал экономикалық себебі әр өлкенің шаруашылық ерекшеліктерінен туындағанын зерттеп білдік. Сондықтан Қазақстан территориясында болып жатқан тарихи оқиғалар мен процестердің сабақтастығын сипаттау үшін ұлы дала ұғымын қолдану заңдылық деп білеміз. Жарайсыздар балалар, бүгін сіздер жақсы жұмыс жасадыңыздар. Осымен бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.